Облыс орталығының тұрғындары бір тәулік бойы сусыз отыр, су автоматтары да бос. Көкшетаулықтар ыдыс жууға да су таппай қалған. Бұл мәселенің қашан шешілетіні белгісіз. 21-ші ғасырда бірнеше күнге сусыз қалдық деген тұрғындар дабыл қағып жатыр. Көкшетаудағы Көктем, Сарыарқа, Центральный, Васильковский шағын аудандарымен Абылайхан даңғылында кешеден бері су жоқ. Тұрғындар дүкендегі 5 литрлік суларды сатып алуға мәжбір. Оның өзін кеше таба алмадық дейді наразы халық. Вчера бутилированной воды во всей округе не было. Кеше шағын ауданда бөтелкедегі су болған жоқ. Мен бүкіл шағын ауданды аралап шықтым. Бұл ақылға қонымсыз ғой. 21-ші ғасырда ыдышу үшін суды сатып алып жүрміз. Бұл дұрыс емес. Тым болмағанда алдын ала тұрғындарға ескерту жасау керек еді ғой. Апат нөмір 7-ші кәріс сорғы станциясында орын алған. Жерасты сулары зақымдануды жоюға кедергі келтіруде дейді қалалық су арнасының қызметкерлері. Қалыпқа келтіру жұмыстарына 6 техника мен 20-ға жуық маман жұмылдырылған. Апаттың себебі 7-ші кәріс сорғы станциясындағы топырақ опырылып қалған. Қазір қазып жатырмыз. Қазғаннан кейін нақты себебі белгілі болады. Қазу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жақын арада апат орнын анықтап мәселені шешеміз. Кеше тұрғындарға су тасымалдаймыз дегеніміз рас, бірақ 5 шағын ауданға су жеткізу мүмкін емес. Сондықтан тұрғындар су жинап алсын деп бүгін бірер сағатқа суды қостық. Апатты жою жұмыстары жалғасып жатыр, бірақ судың қашан қосылатыны белгісіз. Мақпал Ерғалиева, Қайырбек Төлегенов, Медет Қайыркенов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.